республикалық бюджеттің шығыстары оңтайландырылатын болады. Оңтайландыру бойынша бағыттар белгіленген. Ол біріншіден бюджет қаражатының есебінен қымбат жиһаздар мен автокөліктер сатып алу, семинарлар, форумдарды өткізу және басқа да имидждік шаралар. Осы бағыттар бойынша алдын ала жұмыстар жүргізілді. Мемлекеттік органдар мен өңірлердің квазимемлекеттік субъектілердің тиісті қадамдық әрекеттерінің жол картасы бекітілді. Екіншіден, кейінгі мерзімге қалдыруға болатын ағымдағы жағдайдағы басымды емес шығыстар, жобалар мен шаралар және жаңа жобалар, олардың ішіндегі кейінге қалдыру шартымен бюджетке қарастырылған жобалар. Сонымен қатар, барлық әлеуметтік міндеттердің толық орындалуы қамтамасыз етіледі. Бұдан басқа инфляцияның коридорының қайта қарастырылуын ескере отырып, пенсия, жәрдемақы және атаулы әлеуметтік көмектерді индексациялау үшін шаралар қабылданады. Теңгенің курсына байланысты бірқатар шығыстар индексацияланады. Бұл мемлекеттік борышының қызметін көрсету, кепілдірілген тегін медициналық көмек, шетелге Қазақстан азаматтарының емдеуі, болашақ программасы бойынша оқыту және басқа да шығыстар.